бүгін қазақтың ағиық ақыны, сонымен қатар қазақтың қара өлеңіне шекпен жауып қайтарған абыз, қарапайым да жұмбақ тағдыр иесі Мұқағали Мақатаев 90 жасқа толды. Мұқағали 20-шы ғасырдың санаулы саңлақтарының бірі. Мұқағали Мақатаев 1931 жылы 9 ақпанда Алматы облысы қазіргі Райымбек ауданының Қарасаз ауылында дүниеге келген. Албан тайпасы Алжан руынан шыққан. Азан шақырып қойылған аты Мұхаметқали. Әкесі қарапайым шаруашы, колхозда сушы, шалқышы болып істеген. Мұқағали үйдің тұңғышы болған. Оның артынан бір қыз және үш ұл туған. Ақынның қарындасы мен алғашқы інісі ерте көз жұмған. Соңғыларының есімдері Тоқтарбай мен Көрпеш. Қазақ дәстүрі бойынша үйдің алғашқы баласы ата әжесінен тәрбие алуы тиіс. Сондықтан Мұқағали әжесі тиіннің қолында өсіп, анасы Нағиманды жеңгесіндей қабылдаған. Бүгінде Мұқағали ақынның 13 кітабы бойынша 1834 өлең, 19 поэмасы бар екені анықталып отыр. Мұқаңның 35 мың жолға жуық өлеңі поэзия сүйер қауымның іздеп жүріп оқитын жырына айналды. Ақын өлеңдеріне 100-ден астам әндер жазылды. Алтын қорда жазылған Мұқағали Мақатаевтың өз даусын тыңдап көрейік. Пай-пай өмір, өтесің ау бір күні, тиясың ау қуанышты күлкіні, өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі, пай-пай өмір өтесің ау бір күні. Болмағандай, жүрмегендей сенде біз, кетеміз ау, әй кетеміз, пендеміз, ұрпақтарға береміз де кезекті біз кетеміз, кету үшін келгеміз. Өмір деген бұйым емес қолдағы, өмір дейтін ұлы бекет жолдағы, қаның кеуіп қаталаған кезіңде сусыныңды қандырсаң бір болғаны. Мына күнде, мына спанда дала нау, бәрі бізден қаладау, өмір дейтін тағатсыз бір қозғалыс, өмір дейтін өлемін деп қарамау. Бүгін менің туған күнім, ой бәле-ай, мына адамдар неге жатыр тойламай? Банкет жасап берер едім өзім ақ, тәрдім бір жартпая қойғаны-ай. Мына дүние неге жатыр үндемей, алауатып тойдың шоғын үрлемей, құшақ-құшақ гүл шоқтарын лақтырып, мынау шапан, мынау атын міндемей. Мұқағали Мақатаев, мен аңсаймын. Туған өлке, туған жұрт, сен аңсаймын. Неге аңсаймын білмеймін, неге аңсаймын. Үлде мейлі, адасқан күлде мейлі, сен аңсаймын туған ел, оны аңсаймын. Қуат берген дәмін менен тұзылмаған, қаймағында аңсаймын бұзылмаған. Гүлін сүйем жалғынның бірін сүйем, үнін сүйем масанның ызылдаған. Сен аңсаймын қайнаған ақ бастауар самайын ақ басқандар. Сен аңсаймын қазіргі ақ бас шалдар, бұрынғы өреден құрт алып қашқандар. Су кешіп жауан аяқ от басқандар. Шеше, сен бақыттысың жыламағын. Жай құлайын деп жатқанда да құламадың. Төңірегінен мен енді ғой сұрағаным, сондықтан жыламағын. Бармын ғой, тұрмын ғой, қасымдамын. Әке, сенің жасыңнан асып барам, кезі-кезі келгенде тасып талам, кезі-кезі келгенде жасып қалам, мына өмірге бәрі-бір ғашық балам. Құралаған емеспен қуаныштан, қуаныштар алдымда құрақ ұшқан, бір арыстан өмірден өткенімен өмір сүріп келеді тұр арыстан. Өкінбе, әке, отың бар сөнбей тұғын, ол мәңгілік жанында көрмейтінім. Ұрпағың бар ел менен ер намысын, тұра тұрса қолымнан бермей тұғын. Мұқағали Мақатаев, үш бағытым. Ең бірінші бағытым халқым менім. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен барымын қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бағытым тілім менің. Тас жүректі тілім мен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түнілсем де, қасиетті тілімнен түнілмедім.
бақытым бар үшінші отан деген. Құдай деген кім десе отан дедім. Ота сөнген, жалғанда жан барсын ба, ойланбай-ақ келдағы от ал менен. Апырмай, туған жерай, теңдесер кім? Бұл жерге сен болмасан келмес едім. Кіндігімді байлаған қазығымай. Сен болмасаң болмаңды көрмес едім. Мұқағали Мақытай, шындық туралы. Шындық көзге шықиды қашаннан да. Шыбын жанның шындықтан қашалған ба? Ар ақиқат үкімі жасалғанда, қолға тұрар ноқтасыз асауларда. Қолға тұрар қуларда, зұлымдарда. Ат жалынан мал тапқан жұлымдарда. Арам заны ұрын жылып түспей, ақиқаттың алмасы суынған ба? Шындық деген шымылдық біреулерге, қалқа қылып шындықта жүрер пенде. Шымылдығын шындық деп жылып алса, шыбыны шоп бешара кірер жерге. Құғали Мақатаев отан туралы. Мен оның түнін сүйем, күнін сүйем. Ағынды өзен асқартау гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем. Мен оның құдіретті үнін сүйем. Бажандығын сүйемін қыбырлаған. Бәрі маған отан деп сыбырлаған. Жаным менің кеудемді жарып шықта, бұстырғай болын шылдаған. Отан, отан, бәрінен бейк екен, мен оны мәңгілік кестей бөтем. Отанды семейін де кейк екен, отанды сүйген де кейк екен. Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған Тұрсынғазы Рахимовтың әні «Сәби болғым келеді».
Али бабама арнап, өлеңнің отын қайта жағын. Мұқақ Али бабама арнап, Мұқақ Али асқа қойдың шынары. Түнбес мәңгі жағып кеткен шырағы. Алып тауғын аққан мөлдір бұлағы, еш нәрсемен өлшенбейтін салмағы. Мұқақ Али поэзия мұхитының заңғары. Әр сөзіне сезілеттің таңдары. Бабамыздың тұлпарының озғаны. Мұқақ Али атама. Жырың менен сусын даттың қалықты, дәл өзіңдей көргенемен алыпты. Ақын ата, өмірден өзің кетсенде, өлмей тұғын жырларыңыз қалыпты. Жазылды естеліктер сіз туралы, жан едіңіз орны бөлек нартылғалы. Ұрпағына жыры менен нұрын сепкен, демес едің өзіңізді, түгел демей кеткен бір ер тұрманы. Мұқақ Али ақынға, ақындардың нақтарланы едіңіз, поэзияның егізінде дедіңіз, ақиғым егер тірі болғанда, бұл міне 90 жаста едіңіз, тойланады жылда туған күніңіз, өленіңіз, өшпес үлгі үніңіз, ұрпағыңыз сізді әрдайым қастерлеп, есіңе алып жүреді, әркез біліңіз. Мақатаев деген сөзбен мақтанам, поэмаңды оқып тұрып шаттынам, мәңгі бақи жүрегіме сақтаулы, Мұқақ Али деген өз атмаған. Өте ерте таусылыпты деміңіз, өкірішпен өртенті еліңіз. Аллам қорғап, жұмағыңыздан төр беріп, жайлы болсын сіздің жатқан жеріңіз.